Армысыздар 24 кезет арнасында әлеует бағдарламасы эфирде Маншық Мақсұтқызы. Мемлекеттік емес құнды қағаздар бойынша кейстің жалпы капиталы 10,846 триллион тенгеге жетті. Бұл көрсеткіш жыл басында 9,189 триллион тенге болатын. Демек, Қазақстан қор биржасындағы жеке меншік акциялар 9,17%-ға өскен. Бұл туралы Ұлттық банк хабарлайды. Мемлекеттік емес бағалы қағаздар бойынша жасалған келісім 2-90-да 4%-ға өсті. Ал мемлекеттік акциялардың сауда-саттығы керісінше 21,12%-ға төмендеді. Кейстің ресми тізіміне енген корпоративтік акциялар саны 101-ге, ал облигациялардың шығарылымы 257-ге жетті. Бағалы қағаздардың 184-і мемлекетке тиесілі болып отыр. Ұлттық банк 2-90-да жалпы құны 217,14 миллиард теңгені құрайтын 12 мемлекеттік емес облигацияны тіркеді. Осылайша облигациялардың саны 367-ге жетіп, жалпы құны 6,194 триллион теңгеге бағаланды. Бағалы қағаздар нарығындағы кәсіби қатысушылардың жалпы инвестициялық портфелі 63,115 миллиард теңгені құрап отыр. Оның 43,16% мемлекеттік емес акциялар болса, 3% мемлекеттік қағаздар. Шетелдік эмитенттің мемлекеттік емес акциялары 14,18%. Нұр Отан партиясы 2013 жылдағы өзінің қаржылық есебін жариялады. Белгілі болғанда билік партиясы бір жыл ішінде 5 миллиард теңге жұмсаған. Оның 2 миллиардтан астамы қызметкерлердің жалақысына төленген. Орташа айлық жалақы 148,664 теңгені құрайды. Партияға тиесілі нысандарға жөндеу жұмыстарын жүргізумен көлік шығындарына сондай-ақ электронды партия жобасын іске қосуға 534,252 миллион теңге жұмсаған. Іссапар шығыстары 74,001 теңге. Байланыс қызметіне 111,039 теңге төленген. Салықтар мен басқа да бюджетке төленетін міндетті төлемдер 229,684 теңгені құраса, мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорына жасалған аударымдар 24,027 теңге болды. Демеушілік және қайырымдылық көмекке 58,450 теңге бөлінген. Ал енді кіріске келер болсақ, өткен жылы партия 5 миллиард 857,260 миллион теңге табыс тапқан. Оның 5 миллиард 447,518 миллион теңгесі коммерциялық емес кірістер болса, 409,742 миллион теңгесі коммерциялық кіріс есебінен түскен. Астана маңында лифт жасайтын Қазақстан мен Қытайдың бірлескен зауыты ашылды. Кәсіпорында AUX маркалы жоғары жылдамдықты жедел саты шығарылады. Қазақстанда бұған дейін лифт жасалмаған. Бұл еліміздегі тауардың осы түрін шығаратын тұңғыш зауыт болмақ. Зауыт басшыларының айтуынша жылына 1000-ға жуық лифт жасап шығару жоспарда бар. Тұрғын үйлер мен кеңселерге арналған стандартты лифтілерден бөлек жүк және аурухана лифтілері де шығарылады. Жеке тапсырыс бойынша панорамдық лифтілерде құрастыру жоспарда бар. Сондай-ақ зауыт коттедж үйлерге арналған лифтілерді де эскалаторлар мен траволаторларды шығарады. Бір лифтінің құны 4 миллион теңгені құрайды. Қазірдің өзінде Орал, Көкшетау, Қарағанды, Павлодар және басқа да қалалардан тапсырыстар түскен. Қызылорда облысы тұрғындарының табысы алғашқы жартыжылдықтың қорытындысы бойынша 7,17% артты. Бұл туралы облыс әкімдігі хабарлайды. Сонымен қатар бөлшек сауда айналымы 25%-ға өскені байқалып отыр. Ал халықтың екінші деңгейлі банктердегі салымы жан басына шаққанда 21%-ға көбейген. Атап өтерлігі жыл басындағы теңге бағамының өзгеруіне қарамастан, облыста негізгі азық-түлік өнімдерінің бағасы басқа облыстарға қарағанда көп қымбаттамаған. Статистика көрсетіп отырғандай, аймақта шағын және орта бизнес субъектілерінің саны да артқан. АҚШ-та еңбек өнімділігі 2-90-да 2,5%-ға өсті. Бұл туралы елдің еңбек министрлігі хабарлайды. Блумберг агенттігінің сарапшылары өсім 1,16% шамасында болады деп болжаған. Жұмысшылардың жалақысы 0,16%-ға артты. Алайда бұл аз көрсеткіш, ең болмағанда 1%-ға өсуі керек дейді экономистер. 1-90-да елдегі өнімділік 1981 жылдан бергі ең төменгі көрсеткішке түсіп кеткен болатын. Оған қақарлы қыс пен жалпы ішкі өнімнің қысқаруы себеп болған. Дегенмен сәуір-маусым аралығында ақш экономикасы тұрақтала бастады. Аталған мерзімде орташа 1 сағаттық жалақы 0,11%-ға өсті. Әлеует бағдарламасының әзірге айтары осы. Біздің хабарымыздың электронды нұсқасын 24 кезет сайтынан және барлық әлеуметтік желілерден оқи аласыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.